Достар, мынаның ішінде. Енді. Достар. Иә, енді сопағы болады ғой. Тәтті болған, достар. Советую Ол сіздерге. қантта ештеңке қоспайсыңдар, тек қана осындай. Сәлем, достар! Достар, біздің каналымызға қош келдіңдер. Бүгін біз хит болып жатқан арбуздан мороженое жасаймыз. Бүгін бізде өте қызықты видео болады. Бізбен бірге соңына дейін болыңыздар. Ал, Сая қазір арбузды әдемілеп тұрып кеседі. Тоқтай тұр, Сая. Ал, Сая қазір әдемілеп тұрып кеседі. Епа, қараңдар, су ағып жатыр. Ал, достар, Сая мұны күшті қылып кесіп алды. Бір беті. Сақты сразу ала салайын. А, күшті арбуз шықты. Енді мына жерінен кішкене қасықпен алып тастайсың, иә? Мына жақтан алайық, иә? Шетін алып тастаймыз әдемілеп. И осы арбузды 24 сағатқа морозилка салып қоямыз, иә? Иә. Ал, кеттік мара. Достар, міне біздің Қатырып алдық міне. Мұз болған арбузымыз, міне, мұз болып тұр. Енді мына жерге сүт құямыз, иә? Иә, әкел. Мен сүт қояйын. Мен сүт қояйын. Жүк. Болды, болды, болды. Енді жайлап бүйтіп араластырамыз. Көп құйып жібердің ғой. А, Мұз ғой қатты. Мынаны араластырамыз жақсылап. Мороженое болғанша тоқтамай араластыра береміз. Достар, достар, бізде яқтанды. Біз мороженое жесе адамды болады. Лайк басып қойыңдар. Иә, лайк басыңдар. Комментарий басып қойыңдар. Комментарий жазыңдар, лайк басыңдар. Вау, уже, достар, қарасаңдаршы, мороженое болып келе жатыр. Достар, достар, мен ше арбузды қақа алмай деп ойлап қалсам, қаққады ғой өзі. Қатып қалды ма? Иә. Вау, күшті. Қарасаңдаршы. Дәмі деген зор болатын сияқты ғой. Ерасы асыны жасап жатыр. Чикон! Қазір жейміз, дәм бересіз. А, кішкене. Достар, достар, мына жерде отырып алу керек. Столдың үстіне шығып алды. Ерасыл, қой. Вау. Епа. Тәтті мороженое болатын сияқты ғой. Уже мороженое сәл сәл кеп қалды, иә? Мына енді арбуздың сататын шақтық. Бизнес істеуге десей. Үй жағдайында мороженое істеуге болады екен, иә? Иә. Достар. Мына арбузды бірақ 24 сағатқа салу керек екен. Көп күттік қой. Иә. Ей, Ерас, істеме. Істе мынаны. Нет. Oh my God. Достар, әдемі. Достар, бізде мынандай күшті мороженое болды, иә? Қазір осыны жейміз енді. Әкел. Мына бокал әкел. Дәм көреміз. Ма, Айдайға. Тоқта, Айдай, қазір бәріміз бірдей жейміз. Маған. Әкел. Қазір дәм. Ал сен, Сая, осы жақтан жеймін. Томи, міне сен. А, міне, мына жақта бір тарелка бар екен. Как раз аузы ғой. Давай, Сая. Күшті ма? Достар, дәм көрсе. Наны, әкелге. Кумика сақты оны. Достар, енді қазір осындай жасаймыз. Лайк басыңдар. Достар, мороженое дәмі тегі тәтті ғой. Достар, осындай істеп та күніге бітасың. Күніге істейміз енді осындайды. Күшті ма, Ерасыл? Мә, Достар. тағы да сүт құйып қояйық қазір. Тағы да істейміз. Так, мен Ал өзі кішкене тұрсын пока. Сәл өйтіп қарасаңдаршы, мына жаққа тиген сүттер мына жақта уже мұз болып қалып жатыр ғой, тағы мұз болғаннан, иә. Иә. Кәдімгі өлі аналар жеп қойды ғой. Қалай, Ерасыл, ұнады ма? Ерасыл ұнаған сияқты. Маған ұнамады. Ұнамады. Бірақ Айди ұнамаса, бәрі. Короче, маған ше ұнады, дәмі деген тәтті ғой. Супер ме екен дәмі? Енді мынаны до конца мороженое қыла береміз ғой, достар. Достар, осындай сендер де істесеңдер болады үйде. Достар, Арбузбен. достар. Мен қанша Мана Айдейдікін жей бер, жаным. Достар, өтірік айтамын, Тоймайды. маған ұнады қатты. Айди біздің пранкерші. Өйстіп үй жағдайында арбузный мороженое істеп жей берсеңдер болады, иә. Дәмді. Тек қана керек арбуз и сүт. И қатырамыз арбузды. Иә, арбузды морозилкаға қатырып қоясыңдар. И короче, осы арбуз бен мороженыйды күнде істей берсек болады оны, көпке жетеді. Оны қайтадан морозилкаға салып қойып ше. Мыналар арбузды осы күйінде жегісі келіп жатыр ғой. Мен мамамен күлсем. Дым несі жоқ, әшейін бүйтіп кішкене бүйтіп қасып араластыра бересіңдер, болды. Тек қана шопақтар болады екен. Мами. Алас осы күйінде же, осы күйінде жеп жатыр ғой. Күшті ма? Мен лотоданы көремін. Мыналар ше, мына мұз арбуздың өзін жеп жатыр, мороженое емес. О, бас. Ла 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 ла. Ла ла. Қарасаңдаршы, Екі дым адам қиындығы жоқ. басып кетесің. Бүйтіп араластыра бересіңдер, болды, иә. Уже мороженое болды. Ей, Арбуздың ішінен жеп жатыр ғой. Исак. Ай, тигізбесін. Мынандай. Достар, мынаның ішінде. Демде. Достар. Иә, енді шопағы болады ғой. Тәтті болған, достар. Советую Ол сіздерге. қантта ештеңке қоспайсыңдар, тек қана осындай. Достар, мынанікі сок болды ғой. Арбузный сок болды ма? Иә. Арбузный Достар. мороженое сок. Достар, мен тамам алып қалды. Тамағың алып қалды ма? Иә. Ал күшті ма, Ерасыл? Главный, мен балам ұнапты да, иә. Достар, мына арбуздың согы. Бізге, достар, андай арбузный мороженое қатты ұнады. Бізге. Иә, қатты ұнады ма сендерге? Иә, қайта Ұнады ма? холодильникке. Маған ұнады. Достар, Қараса, тек қана сүт и арбузды аласың. Арбузды ақшаға кетпейді. Дәмі действительно күшті екен, иә. Ешқандай қан, краситель, ештеңке қоспайсыңдар. Осындай мына мыналар арбуз, мұз арбуздың өзін ұрып жеп отыр. Мен мороженое. Ал, достар, Айдай столға шығып кеткен ғой, Айдай мен Ерасыл ше. Ал, достар, Бізге лайк басып, комментарий жазып ұмытпаңыздар. Пока!